Де. Мүмкін сіз қырағы шығарсыз, қыздарыңызды жақсы білетін шығарсыз, көрейік. Қызыңыз Сымбаттың ең жақын құрбысының есімі кім? Медина. Кім? Медина. Дұрыс, дұрыс. Өте дұрыс. Міне Сымбат қызыңыз. Менің ең жақын құрбымның аты Медина. Ал тамаша. Тапты папасы. Қызыңыз Мәриямның ең алғашқы айтқан сөзі. Ең алғашқы айтқан сөзі ма? Папа деп айтты ма екен? Тыңдайық. Мәриямның ең бірінші айтқан сөзі папа. О, бәрекелді тамаша. Балаларыңыздың сүйіп көретін фильм жанры қандай? Ал? А, үйде көретін ба? Оны білмейді екен. Көріп атады енді әртүрлі. Қандай кино көріп атады көбінесе? Атыс шабыс па әлде махаббат туралы ма? Атыс шабыс көрмейді. Андай қорқынышты фантастика көрмей, көремі? Ондайды да көріп қояды, арасында амелдер ұйықтай алмай жүреді кейде. Қазір. Енді осыны Сымбаттың өзінен естейік. Көрейік. Біздің ең жақсы көретін фильміміздің жанры боевик және де триллер. Мен көретін болып тұр ғой. Төртінші сауал. Махаббат туралы ән айтқысы келетін, бірақ сізге соны айтудан қорқатын қызыңыз кім? Қайсысы? Махаббат туралы. Сымбат. Сымбат пе екен? Қай, Сымбаттың өзінен сұрайық онда. Сымбат. Сымбат екен, иә. Айтуға ұялыпты қызыңыз. Кітап оқуды қатты жақсы көретін қызыңыз қайсы? Әмина. Тыңдайық. Өзіңізде кітап оқуды ең қатты жақсы көретін ол Аминок. Амина. Ойбой. Қызыңыз Сымбаттың бойының ұзындығы қанша сантиметр? Киім бірге таңдайсыз. Бәрін тауып атсыз, сондықтан тереңдейік деді енді бірі. Бірге киім таңдайсыздар ма? Қазіргі ұзындығы ма? 1.68. Ойланып көрерсіз. Сәл жетпей қалды. Соңғар нақты жауабыңызды деп ойын жіберейік. Қанеки, Сымбат. Менің бойымның ұзындығы 1 метр 78 сантиметр. Өсіп кетіпті. Күйеу балаңыз Әділханның туған күні қашан? Мәссаған. Қызыңызға барасыз, Әділханды құттықтайсыз ба? Декабрьдің 13-і екен. Дұрыс айтып тұрсыз, бірақ сәл жаңағыдай 1-2 санын. Декабрьдің сол 10-ы или 12-сі или 10-шы. Көрейік. Жеземнің туған күні 15 декабрь 1992 жылы. 1-2 жетпей қалды. Айтып тұрмын ғой сәл. Соңғы сауал. Қызыңыз Амина болашақта қандай мамандықтың иесі болғысы келеді? Мұғалім. Тыңдайық. Аминок болашақта ағылшын тілінің мұғалімі болғысы келеді. Бәрекелді. Бәрекелді. Абай, сіз балаларыңызды өте жақсы таниды екенсіз, иә? Жаңа әдейілеп сұрақ қойып едік, гастрольде өнер жолында сіз қаншалықты көңіл бөлесіз деп едіңіз. Айттыңыз, міне сөзбен дәлелдедіңіз.